Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Бұқар Жырау ауданындағы мамырдың 25-і соңғы қоңырау мерекесіне арналған салтанатты шараға облыс әкімі Ерлан Қошанов қатысты. Қарағандыда биылғы жылы тасқын суы шайған шет ауданының тұрғындары баспаналарын зерттеген арнайы комиссияның шешімімен келіспейді. Оған не себеп? Халықаралық Экспо 2017 көрмесі аясында Қарағандыға елшілер келді. Шетелдік азаматтарды Карлаг музейі қатты қызықтырды. Мамырдың 25-і республика көлеміндегі барлық орта білім ошақтарында соңғы қоңырау соғылатын күн. Мектеп түлектері 11 жыл бойы білім берген алтын-ұяларымен қоштасатындықтан армандарын арқалаған жастар үшін де бұл күннің маңызы зор. Бүгін Бұқар Жырау ауданындағы түлектердің соңғы қоңырау салтанаты жылдағыдан ерекше болды. Себебі айтулы шараға аймақ басшысы Ерлан Қошановтың өзі арнайы қатысты. Бұқар Жырау ауданындағы Ростов Тірек мектебі маңайындағы алты ауылдағы шағын мектептердің басын біріктіріп отырған жалғыз мекеме. Аудандағы ірі мектептердің қатарына жататын аталмыш білім ордасы бүгінде аймағымыздағы алдыңғы қатарлы мектептер санатына жатады. Тірек мектебінен түлеп ұшқан әрбір жас қазірдің өзінде болашағын жоспарлап алға қойған мақсаттарына айқын қадам басуда. Мен 11-ші сынып оқушысымын. Мен 5-ші пәнді биологияны таңдадым. Болашақта бір жақсы дәрігер болғым келеді, халыққа жұмыс істегім келеді. Сабақты жақсы оқып, бір грантқа түсіп кетсем деген бір арманым бар. Ростов Тірек мектебінің тағы бір ерекшелігі мектеп жанындағы интернатта жатып оқитын оқушылар бос уақыттарын құр жібермей пайдалы іспен шұғылданады. Мысалы, интернат ішінен ашылған мына бір жылыжайда біздің елде өсе бермейтін түрлі тропикалық жемістер өсіріледі. Жалпы бұл Тірек мектебінде барлығы 720 бала білім алып жатыр. Биыл бізде 12 түлек бар, соның 4-теуі алтын белгіге, 2-теуі қызыл неге аттестатқа тапсырамыз деп сонда талаптанып отыр. Мен өзімше ойлаймын, ол жаңағы балалар соны қорғай алады деп. Өйткені бізде жылда біздің балалар ентеден өтеді де жоғарғы оқу орнына барады да барған балалар түгел түседі. Өйткені ол үшін мектепте көп дайындық жасалады. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов мектеп интернаттағы жаңа жабдықталған сынып бөлмелер және спорт зал мен медициналық бөлімшемен танысты. Білім ошағын толық аралап шыққан соң аймақ басшысы Ростов Тірек мектебінің соңғы қоңырау рәсіміне қатысты. Біріншіден мен осы мектеп бітіріп отырған бүгінгі түлектерімізді шын жүректен осы бүгінгі қуанышты күнімен құттықтаймын. Бұл бүгін өмірдің бір белесі, сол белестен алда үлкен осы соңғы қоңыраумен бірге үлкен тағы да бір кезең басталады. Ол болашақ, ол жеке өзі ғана шешім қабылдайтын алдағы үлкен өмір. Сол өмірде мен осы жастарымызға тек табыс тілеймін, жақсылық тілеймін. Аймақ басшысының қатысуымен өткен салтанатты рәсімнен соң биылғы мектеп бітіруші түлектер ұстаздар қауымына алғыстарын білдіріп мерекелік би биледі. Содан кейін ғана көңіл толқытқан соңғы қоңырау үні де естілді. Құтар сезім пернесің. Жанайдар Мәкендастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарқаралы қаласында мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған оңалту орталығы ашылды. Халықты әлеуметтік қорғау саласын дамыту мақсатында ашылған мекеменің ашылу салтанатына облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев арнайы қатысты. Жандос Ақыл Серікұлы емдік мекеменің қызметімен танысып, жергілікті тұрғындардың хал жағдайын да біліп қайтты. Қарқаралдағы ашылған жаңа оңалту орталығын іске қосылуы бірінші және екінші топтағы мүгедек жандар үшін көптен күткен жағымды оқиға болды. Әлеуметтік медициналық мекеменің ашылуына келген аймақ басшысының орынбасары Жандос Әбішев аудан жұртшылығын қуанышты сәттерімен құттықтады. Құрметті жерлестер, ең алдымен баршаңызды мүмкіндігі шектеулі тұлғалардың жаңа оңалту орталығын ашылуымен шын жүректен құттықтаймын. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жүргізіп отырған салиқалы саясаттың арқасында сонымен қатар еліміздің экономикасы дәуірлеп,
дамуын нәтижесінде бүгінгі таңда осындай орталықтың ашылуы мүмкіндігі болып отыр. Жаңа орталықта мүмкіндігі шектеулі тұлғалардың денсаулығын қалпына келтіру және психофизикалық тұрақтылықты сақтау сияқты әлеуметтік медициналық көмекке басты көңіл аударылған. Мекеме 64 орынға жасақталған. Әлеуметтік медициналық көмектерді көрсету үшін терапия, жүйке жүйесі, ортопедия, травмолог бағыттары бойынша жағдайлар жасалған. Облысымызда бірінші рет бұндай 16 орталық ашылып отыр. Бұл 16 орталығының ең басты қызметі мүмкіндігі шектеулі тұлғаларға арналған 16 шараларын жүргізетін орталық болады. Бұл орталықта бірінші және екінші топтағы мүмкіндігі шектеулі тұлғалар қызмет ала алады. Орталықта физиотерапевтік, механотерапевтік, сазбен емдеу, сумен емдеу шаралар қарастырылған. Орталықтың ең басты қызметкерлерінің саны 69 қызметкер болып табылады. Оңалту шараларын жүзеге асыру үшін орталық физиотерапевтік, механикотерапевтік құрылғыларымен дене шынықтыру кабинеті жаңа жаттығу құрылғыларымен жасақталған. Сумен емдеу шараларын жүзеге асыратын корпуста қызмет атқарады. Онда балшықпен емдеу және хауызға бару шаралары да қарастырылған. Тіпті әлеуметтік тұрмыстық бағдарлау кабинеті мен шаштараз да бар. Сондай-ақ әкімшілік кір жуатын орын, көлік жай және автономдық қазандық корпустары жеке тұрған ғимараттарда орналасқан. Как готовить, кушать, как посуду мыть, все полностью, спектр услуг он будет получать. Ну, здесь самостоятельно. Создали бытовую комнату. Ну, плюс еще будет инструктор. В каждом. Естеріңізге сала кетсек, жаңа орталықтың ғимараты бұрынғы аудандық ауруханаға тиісті болды. Күрделі жөндеу жүргізудің нәтижесінде аталмыш жоба іске асырылған. Жобаның жалпы қуаттық жиынтығы 700 миллионнан асып жығылады. Айта кетейік, еліміз тәуелсіздік алғаннан бері облысымызда жаңадан ашылған медициналық әлеуметтік мекемелердің саны 11-ге дейін жетіп отыр. Жанайдар Мекен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қарағандыда биылғы жылы тасқын суы шайған шет ауданының тұрғындары баспаналарын зерттеген арнайы комиссияның шешімімен келіскісі жоқ. Өйткені сарапшылар су басқан кейбір тұрғын үйлерге су мүлдем кірмеді деген қорытынды шығарған. 2015 жылдан бері тасқыннан зардап шеккен баспаналардың бесеуін ғана жарамсыз деп таныған. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Аймағымызда ең бойымен комиссияның шешімімен Жанитай Сабазовтың үйі жермен жексен болуы тиіс, бірақ қара шаңырағын қимаған отбасы екі жылғы тасқын суынан сөгілген қабырғаларды жамап жақсаумен әлек. Өтемақының әлі төленбегенін айтқан азамат атқамінерлер жаңа баспана береді дегенге күмәнмен қарайды. Енді өзіміз кеп тұрамыз, осында үйімізді қимаймыз ғой. Мүмкін бермейтін шығар, мүмкін беретін шығар. Соңғы су тасқыннан кейін дүние мүлкі жарамсыз болып, мардымсыз өтемақы алғанын айтқан Бейбісары Мусина үйіме жиһаз алуды қойдым дейді. Өйткені басқасын айтпағанда екі жыл бұрынғы топан судан зардап шеккен үйінде көктің иісі әлі мүңкіп тұр. Бірақ тасқын басталмай жатып, тұрғын үйді қаптармен қоршаған билік өкілдері баспанаға су кірмеді деп тұруға жарамсыз деген. Айдан қуып жіберді, бұл жаққа су кірген жоқ, палянға су кірген жоқ деп. Шенеуніктер үйлерге зерттеген арнайы комиссияның шешімінсіз баспаналар сүрілмейді дейді. Ал жергілікті қазынада әзірге 3 миллион теңгеден басқа қаражат жоқ сөзінше. Бұл сома үйсіз қалған 5 отбасының біріне үй сатып алуға бөлініпті. Енді қалған 10-нан астам миллион теңге 2 аптадан кейін түсуі мүмкін дейді. Біреуінің қаржысы қазір дайын, 3 миллион теңге біздің тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының есеп шотында тұр. Соның екінші тұрғынынан сатылып алынатын үйдің және осы мына Қарамұрын ауылының ортасынан сатылып алынатын үйдің ақшасын біз осында 4-ші маусымдағы сессиядан сұрап отырмыз. Шет ауданы Қарағанды облысы бойынша биылғы жылы тасқыннан қатты зардап шеккен, зақым келген 15 үйдің бесеуі апатты күйде. Жергілікті билік өкілдері баспаналар сүрілгеннен кейін орнына енді ештеңе салынбайтынын айтады. Өйткені сарапшылар үйлер тұрған аймақты да қауіпті деп таныған. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал облысымызда қайғылы аяқталған кезекті жол көлік оқиғасы болды. Бұл жолы Жезқазған Сәтбаев бағытындағы жолда екі көлік бетпе-бет соқтығысқан. Апаттың салдарынан үш адам оқиға орнында жан тәсілім етті. Тағы бірі ауруханаға жеткізілді. Алдын ала жасалған болжам бойынша мамырдың 24-25-іне қараған түні Ford маркалы көлігінің 47 жастағы жүргізушісі темір тұлпарын басқара алмай қарсы бетке шығып Audi көлігіне соғылған.
Жоғарғы жылдамдықпен келіп соқтығысқан апаттың салдарынан Форд көлігінің жүргізушісі мен қарсы бағыттағы көліктің қос жолаушысы оқиға орнында көз жұмды. Қарағанды облысының ішкі істер департаменті аталмыш оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалғандығын айтады. Еске сала кетейік, облысымызда соңғы екі аптада жол көлік оқиғаларынан 9 адам қаза болды. Жезқазған Сатпаев тас жолында болған жол көлік оқиғасы бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілді, тиісті сараптамалар тағайындалды. Өзге де жаңалықтар жөнінде, Октябрь ауданында балалар алаңының саны артып келеді. Бұл жолы Көгілдір тоғандар ықшамауданындағы саябақта бой көтерген су жаңа ойын алаңқайы бүлдіршіндердің игілігіне берілді. Қаламыздың кәсіпкерлері барлық шығындарды өз мойындарына алып, кішкентай қарағандылықтарға осылайша сыйлық жасаған. Алаңқайдың ашылу салтанатына жергілікті басшылар, мәслихат депутаттары мен меценаттар қатысты. Су жаңа әткеншектер мен сырғанақтардың сапасын алғашқы болып бүлдіршіндер тексеріп шықты. Ойын алаңындағы орнатылған жабдықтар экологиялық полиэтилен заттарына жасалғандықтан денсаулыққа зияны жоқ. Және де 100% отандық өнім болып табылады. Көпшілікке қуаныш сыйлаған бұл шараны кәсіпкерлер балаларды қорғау күніне орайластырғандықтарын айтады. Тозығы жеткен темір ойын жабдықтарынан шаршаған жергілікті тұрғындар да бұндай сыйлыққа дән риза. Балалар алаң салып беріп отқанына, балалар күніне үлкен бізге сыйлық болды. Мы очень рады, что нам поставили такую елку, особенно в преддверии летних каникул. Желательно бы, конечно, побольше внимания нашему Майкудуку. Здесь очень много детей, особенно в нашем доме. Это вообще мы благодарим. Балалар ойын алаңы халық алдындағы әлеуметтік бизнес жауапкершілігі жобаясында бой көтерді. Аталмыш бағдарлама бойынша жыл соңына дейін Октябрь ауданында жаңадан 10 балалар алаңы ашылады деп жоспарланып отыр. Как давно мы поставили детский игровой комплекс? Жақында ғана 13-ші ықшам ауданда жаңа ойын алаңын орнатқан болатынбыз. Міне, араға ұзақ уақыт салмай тағы да бір ойын алаңын аштық. Бізді бастаған акцияның жалғасын тауып жатқандығы қатты қуантады. Ендігі жерде балалар ойын алаңының ұзақ уақыт қызмет етуіне тұрғындардың өзі тікелей жауапты болмақ. Ашылу салтанатына жиналған Октябрь аудандық әкімдігінің қызметкерлері мен халық қалаулылары балалар мен олардың ата-аналарына алаңқайды күтіп ұстауға кеңес берді. Бұл ойын алаңы балалар үшін демалыс уақытын қызықты әрі пайдалы өткізуге арналған. Тек қана балалар емес, ата-аналар да бұл жерде бір-бірімен көрісіп, емін-еркін серуен құра алады. Барлық жабдық экологиялық таза, қауіпсіз заттардан жасалған. Балалар біздің болашағымыз болғандықтан, олардың балалық шағы қалай өтетіндігі де біз үшін маңызды. Ашылу салтанатына келушілердің саны аз болмады. Ұйымдастырушылар балалар үшін нағыз мерекелік шара өткізді. Кеш бойы кішкентай бүлдіршіндерге арнап тәтті дәнділер таратылып, түрлі ойындар ұйымдастырылды. Осы көркалада жасаған үшін үлкен рахмет. Енді я бауырымда келіп отырам. Бүкіліміз осы яққа келіп, качынып ойнап жүреміз. Маған бұл жер ұнайды. Мне нравится эта горка, потому что она закрученная и на ней веселее играть. Но там, конечно, много очереди. Мы пытаемся, чтобы мы были первыми, но мы сюда приходим каждый день. Эта горка мне очень нравится. Я прихожу сюда каждый день. Она очень крутая и цветная. Айжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Халықаралық Экспо 2017 көрмесі аясында Қарағандыға 9 мемлекеттен елшілік өкілдері келді. Шетелдік азаматтар Карлаақ музейіне барып, тарихи естеліктермен және экспонаттармен танысты. Іс-шара барысында Сиқырлы Сарыарқа атты алғашқы тарихи ақпараттық тур ұйымдастырылды. Экспо көрмесі аясында жоспарланған шаралар өңірдегі туризмнің дамуына да әсер етпек. Сонымен қатар бұл жолғы сапар мемлекеттердің дипломатиялық жағдайына ықпал жасайтын елшілердің арасында ұйымдастырылды. Аталмыш шараға 22 елден елшілер шақырылғанымен әзірге 9 мемлекеттен өкілдері келіпті. Ол қонақтардың ішінде Қазақстанмен дипломатиялық қарым-қатынас орнатқанына 25 жыл болған Кубаның да елшісі бар. Елші Қазақстанның осындай үлкен шара өткізіп, арнайы шақырғанына риза екенді жеткізді. Осы жылы Қазақстанмен дипломатиялық тығыз байланыс орнатқанымызға 25 жыл болады. Біз екі мемлекет арасында достық шараларды үлкен көлемде ұлғайтуға және игі бастамаларды өткізуге дайынбыз. Бұл шарада сондай ізгі істерге ұйытқы болады деп сенемін.
Индонезияның елшісі Рахмат Прамона Қарағанды өңіріне алғаш рет келіп отыр. Шетелдік азамат облыстың аумағы үлкен екеніне де таңғалысын жасырмады. Индонезия мен Қазақстан өндіріс бойынша әріптес мемлекет. Әрі Қарағандымен де достық қарым-қатынастар қалыпты жүргізілуде. Елші мырза Карлак музейі қонақтардың бәріне ерекше әсер еткенін атап өтті. Маған Карлактағы жағдайлар ерекше әсер етті. Ол жағдайлар енді қайталанбайды деп ойлаймын. Ондай қателіктерді енді ешкім жасамауы тиіс. Мен Индонезияға барғанда ел азаматтарына Қарағандыға келуін және Карлакты арнайы көруді ұсынамын. Қазақстанға келген түрлі елдердің дипломаттары халықаралық экспо көрмесі аясында алғашқы сапарын Қарағандыдан, оның ішінде Теміртаудан бастаған екен. Елшілердің көпшілігі Қазақстанда тұңғыш рет болып отыр. Шетелдік қонақтар елбасы еңбек еткен Теміртау зауытында болып, одан кейін Карлак мұражайына ат басын тіреген. Дипломатиялық корпустың өкілдері еліміздің әр өңірін аралап көргісі келді. Олар Қазақстанға келерде ғаламтордағы ақпараттарымен танысып, ең бірінші Қазақстанның жері әлемде 9-ші орын алатындығын айтады. Олар мемлекеттің өндірісін басқа да ерекшеліктерін сұрады. Бұл сапарды да біз кісілердің қызығушылығына орай ұйымдастырдық. Қарағанды өңірі республика бойынша бірінші болып экспо көрмесі аясында танымдық бағытта туристік сапар өткізіп отыр. Мейрамхана мен қонақ үйлер және Орталық Қазақстан туризм қауымдастығының төрайымы Майя Ағаділова туған жерінің патриоты ретінде шетелдік қонақтар да әуелі Қарағандыға алып келіпті. Оның пікірінше, орталық өңірде ішкі туризмді дамытуға тамаша мүмкіндіктер жетерлік. Біздің мақсатымыз бұл Қарағанды облысына мынау үлкен көрменің уақытында осы көрмені пайдаланып Қарағанды облысының музейлерін көрсету. Бізде табиғи қорықтар бар, Ақтоғай районында, Ұлытау, Қарқаралы, осындай үлкен объекттермен таныстырамыз деп бүгін біз бірінші қонақтарымызды күтіп отырмыз. Шамамен алғанда экспо көрмесіне шетелден 2 миллион адам келеді деп көзделген. Ал қарағандылық мейрамхана мен қонақ иелері бұл жолы Еуропа мен Қытайдан мыңға тарта туристі күтіп алуға дайындалуда. Ол қонақтардың көпшілігі Долинка кентіндегі Карлак музейіне келуі тиіс. Осы уақытқа дейін Карлак музейін көруге Польшаның өзінен 300 адам тапсырыс берген. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қалыптасқан менталитеттеріңізді ауыстырыңыздар, дейді қарағандылық прокурорлар. Сыйлы адамға сыйлық сыйлау дәстүрінің кесірінен жемқорлықпен күресу қиындап барады. Ата заңның сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес бабы бойынша ендігі жерде мемлекет қызметкеріне бір қорап кәмпитті сыйлағанның өзі жемқорлыққа жол берген болып саналады. Елбасының жолдауында үшінші модернизация туралы жан жақты айтылған жаһандық бәсекеге төтеп беру аясында өткен семинарға заңгерлер, прокурорлар және мемлекеттік орган өкілдері қатысты. Жиынға қатысушылар президенттің 5 институционалды ұлт жоспарындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қадамын талқылады. Бұл жиынның ерекшелігі ұзын сонар баяндама болған жоқ. Көпшілік бір-бірімен еркін пікір алмасты. Жемқорлыққа қарсы күрес қызметінің өкілі Руслан Жүсіпов көпшілік ескере бермейтін, алайда заңды бұзуға итермелейтін әдеттерді Коррупцияның белең алуы халықтың мемлекетке, мемлекеттің аппаратқа сенім азайтады. Сондықтан елдің арасында наразылық туындап түрлі жағдайлар болып кетуі мүмкін. Руслан Жүсіпов жұмыс барысында кездескен деректерді де тізіп берді. Видео материалда жоғары шенді шенеунік. Олардың бәрі өз кінәларын мойындап, тиісті жазаларын өтеп жатыр. Жаза басқан жандар үшін бостандық пен ардың тазалығы ең басты құндылық. Себебі олар сол құндылықтарды абақтыда бірақ түсінген. Ал дін істері басқармасы мамандарының пікірінше қоғамда қалыптасқан әдет мемлекеттік органдардың арасында ашықтық қалыптаса қоймаған. Таза қоғамды азаматтар, мемлекеттік қызметкерлер өздері қалыптастыруы тиіс. Будущее Казахстана, оно находится здесь, у нас в руках. И мы должны его строить, мы должны показывать ценностные ориентиры нашей молодежи. Кездесуде тағы бір мәселе. Өмірде жиі кездесетін кибер қылмыстар, атап айтқанда тәртіп бұзушылық пен сыбайлас жемқорлық пен күрес, әрі оны шешу жолдары да қарастырылды. Еске сала кетсек, сыбайлас жемқорлық бойынша білсеңіз 1424 телефон нөміріне хабарласуға болады. 2016 жылы 185 адамнан тиісті хабар түсіп, 27 миллион теңге сыйақы төленген. Біріншіден, біз коррупциямен күресуден бұрын оның алдын алуымыз керек. Азаматтар шенеуніктерге жұмыстарын бітірген соң сыйлық береді. Ал ол жұмыс қызметкерлердің атқаратын міндеттері ғой. Біз солайша қоғамда сыбайлас жемқорлықты қалыптастырамыз.
Өткен жылы Қазақстанда 867 коррупциялық іс қозғалған. Бұл тек ресми түрде белгілі болғаны ғана. Ал Норвегияда 2016 жылы сыбайлас жемқорлық бойынша 5 іс тіркелген. Сондықтан коррупцияға қарсы күреске құқық қорғаушылар ғана емес, әрбір қазақстандық атсалысуы тиіс, дейді ұйымдастырушылары. Айнұр Нұрманғалиева, Жанабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тақырып жалғастырайық. Жемқорлықсыз болашаққа бірге. Осындай атаумен республикамыздың барлық облыстарындағы оқу орындарында сыбайлас жемқорлыққа қарсы хартияға қол қою шарасы өтіп жатыр. Аталмыш акция сеңберінде қарағандылық арнайы кәсіптік білім беретін оқу орындарының басшылары да маңызды құжатты қабылдады. Бүгінгі қоғамның айықпас дертіне айналған жемқорлықпен күресу шаралары жылдан жылға күшейтіліп келеді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес туралы заң қабылданғаннан бері 10 жылдың ішінде парақорлық көріністерінің азаюы байқалған. Бірақ түп тамырымен жою мүмкін болмай тұр, дейді мамандар. Әсіресе білім ордаларындағы пара беру фактілерінің өсу қарқыны байқалады. Осы мақсатта барлық білім ошақтары үшін арнайы жемқорлықпен күрес хартиясы қабылданған болатын. Бұл оқу орындарының басшыларымен, студенттерімен біз осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы хартияға қол қойып жалғастыратын боламыз. Бұл біз үшін өте маңызды мәселе, участок болып саналады. Неге? Себебі қазір біздің облысымызда 74-ке жуық осындай оқу орындары бар, ал онда 40 мыңға жуық келешекте дайын болатын жас мамандар бар. Ал осы мамандарменен, жастарменен сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті олардың бойына сіңіру, тәрбиелеу біздің жұмысымыз болып табылады. Бүгінде Қарағанды қаласы бойынша 100-ге жуық кәсіптік білім беретін оқу орындары тіркелген. Онда білім алатын 40 мыңнан аса студенттің адал білім алу мақсатында қабылданған хартияға барлық колледж басшылары қол қойды. Енді білім ошақтары сыбайлас жемқорлыққа қарсы департаментмен бірлесе отырып, қоғам дертіне қарсы күресетін болады. Сыбайлас жемқорлық еліміздің дамуына және мемлекеттік жаңғырту процестеріне кедергі жасайды. Республикамыздың президенті осы әлеуметтік зұлымдықпен қарсы күреске елімізде Қазақстанның әрбір азаматының, барлық азаматтық қоғамдық институттарын бақыттайды. Манатова Жаннұр Қарағанды гуманитарлық колледжінің бірінші курс студенті. Адал білім алуды қалайтын Жаннұр өзі оқыған бір жыл ішінде жемқорлық фактілеріне жолығып көрген емеспін. Керісінше ұстаздарымыз парақорлыққа қарсы шараларды жиі ұйымдастырып тұрады, дейді. Бұл колледжда сыбайлас жемқорлыққа қарсы топтар ұйымдастырылған, және оның үстіне сыбайлас жемқорлыққа қарсы бізде кураторлармен жұмыс, немесе сол туралы жұмыс істейтін кісілермен арнайы жұмыстар жасалынады. Сыбайлас жемқорлыққа біздің колледж өзі қарсы, пара беру, немесе сол секілді мұғалімдермен келісу секілді жағдайлар орын алмайды деген ойдамын. Жиынды қорытындылаған облыстық мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің басшысы Жандос Сәрсенов бірінші кезекте пара берудің себептерін, пара алудың жағдайларын түп тамырын жою үшін қоғам болып белсенділік танытуымыз қажет. Яғни пара беру де, пара алу да пайдалы болмайтындай қоғамдық сана қалыптасуы қажет, деді. Айта кетейік, жемқорлыққа қарсы қабылданған хартияға қол қою шарасы аймағымыздағы барлық аудан ауылдарында жалғасатын болады. Жанайдар Мекен, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Шахтер ел кубогы жарысының алғашқы жартылай финалдық ойынында жеңіске жетті. Теміртау қаласында Атырау ұжымын қабылдаған жерлестеріміз 1-0 есебімен басым түсті. Кездесудің алғашқы минутынан бастап кеншілер қонақтардың қақпасын торуылдаумен болды. 17-ші минутта Марко Саноевичтің соққысын қақпаға қайтара бағыттаған Дәурен Тәжімбетов кездесудегі жалғыз голдың авторы атанды. Ойынның қос бөлігінде де Шахтер белсенді іс-әрекет жасағанымен есепті еселеудің реті келмеді. Төрешінің соңғы ысқырығы қарағандылықтардың жеңісін тіркеді. Жауапты ойын маусымның 21-іне жоспарланған. Ал алдағы жексенбі күні кеншілер командасы ел премьер-лигасының ойындары аясында біріншіліктің үздігі астаналықтармен ойнайтын болады. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.